премьер министр әлихан смайылов sшcoda transpraytion компаниясының директорлар кеңесінің төрағасы диде флегермен келіссөз жүргізді тараптар республикада теміржол және қалалық қоғамдық көлік шығару техникалық қызмет көрсету және жаңғырту жөніндегі жобаларды талқылады премьер министр инвесторлар үшін түрлі салықтық және кедендік жеңілдіктер қарастырылғанын ескере отырып компанияның елімізде нақты жобаларды жүзеге асыратынына сенім білдірді осы орайда ол локализациясы жоғары және толық циклді өндіріс ашу мәселесін қарастыруды ұсынды ол шкода транспарейшн мен өзірі тиімді ықпалдастықты пысық таушым барлық мүдделі мемлекеттік органдар мен ұйымдардың қатысуымен арнайы жұмыс тобы құрылғанын атап өтті